Мәңгілік елдің бірінші тұғыры тәуелсіздікпенен Астана. СССР-дің құрамынан Қазақстан шығып, бөлініп 1991 жылы 16 желтоқсанда өзінің тәуелсіздігін жариялады. Әлем картасында жаңа жас Қазақстан Республикасы деген тәуелсіз ел орын алды. Тәуелсіз ел болмай, мәңгілік ел болмайды. Тәуелсіздікті біздің ата-бабамыз аңсады, оның ақ арманы болды. Нұрсұлтан Назарбаев бастап, менің замандастарым, бүгінгі ұрпақ ата-бабаның аңсаған арманына қол жеткізді, арманын орындады. Ендігі мақсат тәуелсіздікті қастерлеу, қадірлеу, оны қорғап, баян ету. Бүгінгі күндегі ең басты мақсат пен міндет тәуелсіздікті баянды ету, тәуелсіздікті тұғырлы ету. Ол үшін қазақ халқы ауызбіршілігі бірлігі, қоғамдағы татулықты қамтамасыз ету қажет, қарқынды еңбек ету қажет. Сонда Қазақстан Республикасы мәңгілік ел, тәуелсіз ел болады. Ақтөбедегі паркте мемлекеттік ту көтерілген. Оның биіктігі 91 метр. Бұл Қазақстан Республикасының тәуелсіздік алған жылын көрсетеді. Еліміз тәуелсіз, тәуелсіздігіміз баянды болсын. Әсем Астанадан Ақмолаға Астананы ауыстыру туралы Нұрсұлтан Назарбаев 1994 жылы 6 шілдеде Қазақстанның жоғарғы кеңесіне мәселе қойды. 6 шілде Астананың туған күні болып тойлануда. Бұл мәселе қоғамда депутаттар арасында қызу талқыланды. Жасыратын жоқ, қарсыласта жақтастарда болды. Бірақ Назарбаев саяси экономикалық, қорғаныс әлеуметтік жағынан стратегияны дәлелдеп, батыл әрі дұрыс шешім қабылдады. Ақмола Астанаға айналды. Оны кестеменен, қатаң тәртіппенен жүйелі түрде жүзеге асырылды. 1997 жылы қазанда ұлы көш басталды. Президенттің, үкіметтің, мемлекеттік мекемелердің, министрліктердің аппараты көшірілді. Мемлекеттік рәміздер Астанаға әкелінді. Астанада бәйтерек салынды. Ол 97 метр биіктікте. Бұл цифр Астананың жылы деп есептеледі, соны көрсетеді. Тәуелсіздік бұл саяси экономикалық, қорғаныстан тарихи шешім. Осында Назарбаев дұрыс дәлелдеп шығарды. Қазір Астана әсем қала. ОБС-нің саммиті, Евроазиялық форумдар, дінбасылардың әлемдік кеңесі, фестивальдар, халықаралық спорт жарыстары мен конкурстар өткізілетін үлкен ортаға айналды. Экспо 17 Астананы, Қазақстанды, қазақты, Назарбаевты бүкіл әлемге жария етті. Алматы тәуелсіздіктің алтын бесігі. Астана тәуелсіздіктің жемісі мен көрінісі. Астана біздің мақтанышымыз. Казахстан – это многонациональное государство. В ней живут свыше 120 национальностей и народностей. Все они едины, все дружны. Буквально, если даже взять наш городской центр технического творчества, в нем работают педагоги различных национальностей. Это и казахи, и русские, татары, немцы, болгары, эстонцы. В общем, очень много национальностей. Все они дружны, это как большая семья, педагогическая семья. Все проводят вместе, дружно праздники и государственные праздники. Проводим мы всевозможные мероприятия,
сотрудничаем с разными государствами. Вот близлежащая Россия всегда нас приглашает туда в гости на соревнования, на выставки. Мы приглашаем их сюда. В общем, живем мы под одним, как говорится, шанераком. И воспитываем наших учеников в таком же духе, чтобы они любили наше государство, чтобы все лучшее, все брали от наших педагогов. И они берут все лучшее. Мы всегда занимаем призовые места во всех чемпионатах, выставках, на международных. Вот. И этим самым мы подчеркиваем вот всю дружбу, единство нашего вот, многонационального народа, который живет в Казахстане. У нас одна судьба, у нас одна страна. Это Казахстан. И мы гордимся, что мы все живем в таком прекрасном государстве. Құрметті отандастар, мен өзімді бір Ақтөбе облысының бір бақытты азаматымын деп есептеймін. Не десеңіз, тонау 90-шы жылдары, 90-шы жылы мен жоғарғы кеңестің депутаты болып сайланып, біз сол депутаттар болашақ тәуелсіз Қазақстанның құрылысы туралы ең бірінші заңдарды қабылдаған біз. Ал енді аталарымыз айтып кеткен, аталарымыз 50 жылда ел жаңа деп, оның бары өзінің уақытында, сол уақыттағы мүмкіншілікпенен айтылған шығар. Біздер 25 жылдың ішінде ешкімге географиялық картада аты жоқ мемлекет Қазақстан 25 жылдың ішінде бүкіл әлемге танымалы болдық. Бұрын сол 25 жылдың ішінде біздің әлеуметтік жағдайымыз түзеліп, белгілеген уақыттан тыс біз экономикасы или әлеуметтік жағдайы тұрап атқан уақытта біраз біз жетістіктерге жеттік. Біздің ұмытылып қалған қазақ халқының дәстүрі, діні, мәдениеті қазір дейтін дамыды. Ал енді оның біздерді қазір бүкіл әлем танитын болды. Мынандай сөздерді Қазақстан, Астана, Назарбаев дегенде әлемнің халқының көбісі таниды. Оның үстіне мынау біздің елімізде Астанада болып отырған Экспо 2017 көрісі онан әрмен Қазақстанның абыройын онан әрмен көтерді. Ал енді біздің жаңа мен айтып кеттім ғой, бұл Қазақстанның әлі тарихының ашылмаған беттері көп. Бұрын Совет системасының уақытында біздің данышпан аталарымыз мынау сол уақытта біздің мынау кең байтақ қазақтың жерін сақтап қалған біз үшін аталарымыздың аттары ол уақытта аталған жоқ. Біз тәуелсіз ел болғаннан кейін, әсіресе мынау президенттің жолдауымен, мәңгілік ел деумен біздер дейтін қазір аталарымыздың атын шығарып аталарымызды соларды қайтадан өмір баяндары жазылып нетіп жатыр. Әрине, біз дейтін Қазақстанның бір айырмашылығы бар көп елдерден. Біз көп ұлттардың уәкілі тұратын елміз. Сондықтан бізде тыныштық болу үшін, не үшін халықаралық достық болу керек. Мысалы, халықаралық ассамблея дейтін көп ұлтты елдер бар. Мысалы, ақш, нен алайық, Россияны алайық, басқаларды. Біздерде мынандай халықтар ассамблеясы дейтін ол еш жерде де жоқ. Ол бүкіл әлемге үлгі болып жатыр. Со басқа ұлттардың уәкілдерменен біздер тату тұрып, соның арқасында біздер еліміз тыныш, халқымыз тоғайшыда ертеңгі тұрмысы бүгінгіден тәуір болғаны керек. Біз алға басып келе жатырмыз. Мына біздің елбасы бүкіл әлемдегі елдерінің лидерлерінің біреу кішкентай мемлекеттің осы
вот біздің елбасын бүкіл дүниежүзі біледі, вот халықты басқарып келе жатыр. Мен ол кісіге үлкен денсаулық тілеймін. Халқымыз аман, еліміз тыныш болсын. Рахмет. Добрый день, дорогие друзья! Меня зовут Садыкова Фалоша, ресторанный комплекс «Атамикен». Сегодня я хочу поговорить о нашем народе, о нашей стране. Наш народ объединяет единая судьба, единая история. Мы живем на древней казахской земле. Нашу страну объединяет общая национальная идея «Мәңгілік Ел». Мәңгілік Ел, что же в основе Мәңгілік Ел? В основе Мәңгілік Ел, в моем понимании, простые понятия, истины, которые близки каждому из нас, каждой семье. Это благополучие семьи, безопасность, единство, солидарность в общих проектах, это тоже можно назвать. То есть должна быть уверенность в завтрашнем дне. Мәңгілік Ел – это государство с устойчивой экономикой, которое развивается на основе инноваций. В нашей стране идет активный процесс модернизации экономики под руководством нашего президента, чему, конечно же, мы очень рады. Мы основали свой бизнес с маленьких шагов именно при поддержке всех проектов экономики, которые были разработаны для таких предпринимателей, как я. Мы достигли определенных успехов. Это и поддержка банковской сферы, мы работаем с Альфа-банком, это и поддержка руководства области, города, которое дает льготные условия для развития нашего бизнеса. На данный момент мы открыли большой развлекательный центр, который имеет 2 банкетных зала, и детский сад. И также мы занимаемся питанием школьников. То есть это получается вот именно при поддержке экономики, при поддержке нашего государства мы смогли дойти на данный момент до определенных высот. Но в любом случае я еще хотела бы сказать о том, что любая модернизация общества, она невозможна без наших национальных обычаев и традиций, потому что эта основа, она нужна везде и всюду. Имея коллектив более 100-120 человек, мы эти моменты однозначно используем в наших рабочих процессах. Касательно этого мы провели тоже большую работу. Есть такой проект у нас именно по казахской национальной кухне. Он тоже был интересен, потому что мы принимали участие в конкурсе осовременения национальных блюд по области, заняли 1 место, поехали в Тарас и заслуженно привезли достойную номинацию «Самое лучшее блюдо». То есть при изучении данных процессов мы достигли таких высот, что все наши древние национальные колориты мы сейчас используем в своей основной работе на наших банкетах. Мы смело рассказываем о национальном блюде ульперщек, мы смело ведем традиции чайкою, тавагалу. То есть в этом есть такая вот мудрость, в этом есть такая философия. Это очень важно для нашего общества. Также, являясь хорошей площадкой для проведения масштабных конкурсов, мы ведем хорошую работу в общественной жизни. Это, можно сказать, о премии «Аслана», которая является раскрытием личности женщин, которые несут непосильный вклад в развитие экономики нашей области. Это очень важно, это очень интересный проект. И самое главное, являясь мамой 6 детей, являясь мамой-героиней, как меня называют многие, я хочу сказать о том, что я воспитываю своих детей на принципах и основах трудолюбия, честности, и я развиваю в своих детях конкурентоспособные личности, потому что очень важно, и я надеюсь, что мои дети внесут большой вклад в развитие нашей страны, в развитие нашей республики, в развитие нашей основной идеи «Мәңгілік Ел». Реализовывая программу «Мәңгілік Ел», перед нами поставлена большая задача. Задача, которую должны реализовывать именно учителя. Что же мы делаем в этом вопросе? Перед нами поставлена очень большая работа по переходу на трехязычие.
В 2019 году мы уже должны преподавать 4 предмета на английском языке. Что же делается у нас в городе в настоящее время? В настоящее время у нас учителя 4 предметов, это физики, химии, биологии и информатики, проходят курсы 9-месячные, 10-месячные. Но мы тоже не должны сидеть сложа руки, поэтому городской отдел образования организовал изучение английского языка на первоначальном уровне в каждой школе, и ведется с этими учителями индивидуальная работа. Поставлена большая работа и с учителями английского языка. В настоящее время они проходят 3-месячные, 5-месячные курсы. На них тоже ложится большая работа, чтобы помочь учителям 4 предметов перейти на преподавание на английском языке. Поставлены новые задачи и перед тем, что у нас идет обновленная программа. То есть на новую программу перешли 1, 2, 5, 7 классы. Значит, мы должны методический центр оказывать им методическую помощь. Поэтому созданы сетевые сообщества, где творческие группы разрабатывают у нас и долгосрочные, среднесрочные планы. И этими планами мы можем пользоваться и может пользоваться каждый учитель. Это тоже большая работа. В этом году уже в 8 классе за счет вариативных часов открыты экспериментальные классы с разрешения родителей по преподаванию, например, этих 4 предметов на английском языке. То есть каждый экспериментальный класс берет 1 предмет. Это не говорит о том, что сразу надо переходить на английский язык. Нет. В первой четверти ученики будут где-то 25% изучать английского языка, во второй четверти где-то 50%. Затем мы доведем до 70% и переходим на 100% преподавание. Это долгий путь, и это может решить только кадры. А с кадрами работает у нас и Институт повышения квалификации ГУРЛЕВ, ЦПМ, то есть Центр педагогического мастерства. Сегодня я очень хочу поблагодарить Назарбаев интеллектуальную школу, которая помогает нам непосредственно в внедрении обновленной программы. Мәңгілік ел бағдарламасы бұл біздің халқымыздың, еліміздің, жеріміздің 5 миллиондаған жылдардан бері келе жатқан халықтардың өмірінің тұжырымдамасы және болашағы. Ғасырдан ғасырға сақтап, аялап алып келген құндылықтардың біреуі қазақтың қара киіз үйі мен домбырада орындалған күйді 2013 жылы ЮНЕСКО Біріккен ұлттар ұйымының білім, мәдениет, ғылым саясатының комитеті бүкіл адамзаттың әлемдік мәдени мұрасы деп тіркеуі. Ол да біздің еліміздің мәңгі болып келе жатқанын көрсететін бір көрініс сияқты. Орысша онда атап кетейін: всемирное наследие, культурное наследие человечества. Бұл үлкен бір жетістіктердің біреуі. Мәңгілік ел болудың бір маңызды құндылығы, мысалға біздің Ақтөбеге байланысты. Ақтөбе жерін мекендейтін көп ұлттардың тарихын, мәдениетін, тілін зерттеп, ұмтылып бара жатқанды үйреніп және сақтап оны болашаққа жеткізуге біздің еліміздің, басшылығымыздың мүмкіндік туғызғаны. Арайлы Ақтөбеміз ұлы дала перзенттерінің отаны. Асан Қайғы, Шернияз, Нұрпейіс байлайын жырлаған, Қазанғап күмбірлетіп домбырасына қосқан, Жұбановтар бастаған шоқ жұлдызы, Жұбановтар шоқ жұлдызынан басталған
көптеген ғалымдардың дүниежүзілік әлеуметтік қоғамға, ғылымға қосқан үлестерінің бәрі, ол да біздің мәңгілік ел болып қалатынымызға үлкен бір куә. Сөзінің соңында мен былай деп ойлаймын. Біздер барлық істеген істерімізді болашаққа арнауымыз керек. Сол себептен біздер жастарға, балдарға үлгі болуымыз керек. Егеменді алғаннан кейін көп жылдар бойында біздерде ұлттық идеология болды. Енді егемендік алып аяққа тұрғаннан кейін ұлттық идеологияға мәңгілік ел дегенді алдық. Себебі қазақ болу үшін ол мәңгі елде тұру керек, мәңгі елге жұмыс істеу керек. Президент әр уақыт айтады, жастар біздің болашағымыз. Жастар қазір қандай дәрежеде болса, келешек қоғамда сондай дәрежеде олар. Меніңше сіздерге ең негізгісі осы мәңгілік елді қалай ұстаймыз, ол үшін не істеуіміз керек деген сұрақтар болу керек сендерде. Ол сұрақтар өзіміздің ата-бабаларымыздан келатқан дәстүр бар, салт бар. Осылардың бәрін негізге ала отырып, осы арқылы патриоттық тәрбие беруіміз керек. Мұндай өмірлері өткен күнде өздері бізбен бірге дейді. Көрдіңіз бе? Қандай мағына беріпті? Өмірлері өтіп кетті, өздері шырын жанын қиып, отанды қорғады, бірақ өлген жоқ, бізбен бірге жасап келе жатыр. Себебі ерлік дейтін ол өлмейтін зат, ол рухтың биіктігін көрсететін зат. Ерлік деген намысқа байланысты. Енді мына рухани жаңғыру деген бар ғой. Қазір президенттің біздің алдымызға қойып отырған мәселесі, ол мына ата-бабадан келатқан дәстүрді, салтты бәрін сақтай отырып, даланың ескерткіштерімен, мәдениеттерімен қатар рухани жаңғыруға байланысты жұмыстарды жүргізуді талап етіп отыр. Ұлттың қауіпсіздігі берік болу үшін жастардан қандай қасиет болу керек? Бұл үлкен сұрақ. Оны енді ең негізгісі, жаңа айттым ғой, президент әр уақытта қоғамның қозғаушы күші жастар. Сондықтан да жастардың жаңағы тәжірибелі, жастардың білімді, жастардың отансүйгіштігі, жастардың жан-жақты болуына үлкен мән береді. Интеллектуальный ұлт жасаймыз деймін, 2020 жылға дейін. Президенттің несі, бұдан 5-6 жыл болды сондай. Интеллектуальный ұлт болулары керек. Себебі сендер отан қорғауда еш қалдықсыз еңбек етулерің керек. Сондықтан да жаңағы әр уақытта да өзіңді биік ұстауың керек. Өзің мына егеменді Қазақстанның азаматымын деп көрсетіп, оның қандай болу керек екенін өздеріне байланысты.